Алматыда өрт сөндірушілер мен құтқарушылардың еңбегін дәріптейтін алып мурал пайда болды. Шаляпин мен Сайын көшелерін қиылысындағы 5 қабатты үйдің қасбетіне салынған өнер туындысы өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауға, қоғамда тіршілік қауіпсіздігі мәдениетін қалыптастыруға шақырады. Мурал алыстан көз тартады. Онда өртпен күресіп жатқан ат үстіндегі қазақ батыр бейнеленген. Бұл тілсі жаумен күресе жүріп, өз өмірін қатерге тігетін өрт сөндірушінің батылдығының көрінісі. Соңғы уақытта өрт жиілеп кеткендіктен төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері тақырыпты қабырға суретін жасауға бел буған. Муралдың ең басты құру идеясы халықтың назарын өрт қауіпсіздігін ережелерін сақтауға аудару. Қоғамда тіршілік қауіпсіздігі мәдениетін қалыптастыру, өрт сөндіруші, құтқарушы мамандығын имиджін арттыру болып табылады. Төтенше жағдайлар департамент өкілдерінің айтуынша, Алматыда өрт қаупі әлі де сақталуда. Шұғыл желіге өрт туралы күніне 20 қоңырау түседі. Дабыл түсісімен өрт сөндірушілер 40-50 секунд ішінде жауынгерлік киімдерін киіп, көлікке отырып, диспетчерден өрттің мекен жайын алып, апат орнына жетуі тиіс. Себебі адам өмірін апаттан арашалап қалуда әр минут маңызды. Зачастую жители при обнаружении загорания тратят... Көбінесе өрт анықталған кезде тұрғындар ұялы телефонға түсіріп, уақыт өткізіп алады. Рөйленіп, нақты орналасқан жерді дер кезінде хабарламай. Осыған орай азаматтарымызды ашық жерге от жақпауға, темекі тұқылын тастамауға, қарапайым өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауға шақырамыз. Осы жылдың 8 айында алматылық құтқарушылар 1800-ден астам дабыл қоңырауын қабылдап, төтенше жағдайлардан 327 адам эвакуацияланды. Өрт кезінде және қаладағы су тоғандарында 144 адамның өмірін сақтап қалды. Олардың 17-сі балалар. Гүлжан Көленқызы, Абен Нарымбаев, хабар 24, Алматыдан.